Елімізде іске қосылған ұлттық жоба кәсіпкерлікті қолдауды әрі қарай жетілдіруді көздейді. Соның арасында алдағы 5 жылда шағын және орта бизнестің ішкі жалпы өнімдегі үлесін 35%-ға дейін ұлғайту межеленген. Бұл ретте биылдың өзінде Алтынсарин ауданында ауқымды жұмыстар атқарылған. Алтынсарин ауданында шағын және орта бизнес саласында 719 кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істейді. Былтырғы жылмен салыстырғанда 35,4%-ға артқан. Аудан бойынша кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы аясында мемлекеттік қолдау шаралары қарастырылған. Мәселен, жас кәсіпкерлерге 2,5%-бен жеңілдетілген несиелер беріліп, 5 адам оны тиімді пайдаланған. По программе Ауыл-аманаты. Ауыл-аманаты бағдарламасы бойынша қатысуға ауданның 22 тұрғынынан өтінім келді. 13 қарыз алушыға 78 миллион теңгеге несие мақұлданып берілді. Несиелеудің негізгі бағыты мал шаруашылығы. Ауыл-аманаты бағдарламасы бойынша несиелендіру аясында олар 28 бас жылқы, 52 бас ірі қара, 277 бас ұсақ мал сатып алды. Ұлттық жоба аясында азаматтарды жұмысқа орналастыру барысында 17 жоба бойынша 66 қатысушы жұмысқа орналастырылды. Бастау бизнес курсы бойынша ауданда кәсіпкерліктің әліппесін үйренуге ниетті жандар аз емес. Жоба қатысушыларына ұсынылатын сертификаттармен қатар жеңілдетілген несие беруде қарқынды. По бастау бизнесу на сегодняшний день обучается 43 человека. Бүгінгі таңда ауданда бастау бизнес жобасы бойынша 43 адам білім алуда. 10,000 тұрғынға шаққанда 100 жаңа жұмыс орны бағдарламасы бойынша биыл 100 адам жұмыспен қамтылды. Бұдан бөлек «Газель» жүк көлігін алуға несие берілді. Онымен қоса ас пісіретін құрал жабдықтар да алынды. Онымен қоса аудан әкімі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне де тоқталды. Айтуынша, барлық салада өсім бар. Тек биыл ауыл шаруашылығы өндірісі кенжелеп қалып отыр. Оған қолайсыз ауа райы салдарынан орақ науқанының уақытылы жүргізілмеуі себеп болды. Бұл аграрлы өнір үшін елеулі шығын болғаны сөзсіз. Дегенмен аудан әлеуетіне әлберер басқа бағыттардағы жұмыстар өз жемісін беруде. 10 айда қазынаға 1,59 миллиард теңге қаржы түскен. Мақсатты трансфертінен 241 миллиард теңге құйылыпты. Уборочная площадь сельхозкультур в текущем году составила. Агроөнеркәсіп кешені саласында 140 миллион теңгеге 3 инвестициялық жоба іске асты. Атап айтсақ, Айдала және Фар Агро серіктестіктері жалпы сомасы 95 миллион теңгеге бидай суарудың заманауи жүйелерін орнатса, Айбек шаруа қожалығы малшыларға арналған баспана салды. Келер жылы 200 бас ірі қара малға шақталған сүт тауар фермасы салынады. Бұдан бөлек аудан әкімі тұрғындар үшін маңызы бар жол мәселесіне де тоқталды. Мәселен, аудан бойынша жалпы ұзындығы 507,3 шақырымды құрайды. Оның ішінде ауыл ішілік жолдар 31%. Алдағы уақытта осы мәселеге байланысты ауыл көшелері орташа жөндеуден өтеді. Ауыл ел бесігі бағдарламасының аясында 3 ауыл көшесінің орташа жөндеу жұмыстары аяқталды. Оның ішінде Большая Чураковка ауылы және 2 Щербакова және Силантьевка ауылдары. Құрылыс монтаж жұмыстары облыстық бюджет есебінен жүргізілуде. Айта кету керек, ауданда жарықтандыру бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Елді мекен көшелерін қазір қараңғы мезгілде де самалдай жарқырап тұрады. Барлығы 690 шам орнатылған. Ал кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба аясында тағы 5 жоба субсидияланып, 2 жобаға кепілдеме берілді. Айдана Аманатқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.